Кыргызстан азаматы Раушан Айткулова елдегі эпидемиологиялық жағдайдың ушығып кетуіне байланысты президент Сооронбай Жээнбековті сотқа берді. Оның Жээнбеков пен басқа да шенеуліктердің үстінен жазған арызын бас прокуратура қарап жатыр. 13 шілдеде азаматша Раушан Айткуловадан Кыргызстан президенті Сооронбай Жээнбеков пен өзге де жоғарғы қызметтегі шенеуліктерді қиындап кеткен эпидемиологиялық жағдай мен күн сайын болып жатқан өлім-жітім үшін жауапқа тарту туралы арыз түсті. Арыз прокуратураның жалпы бөлімінде тіркелді делінген Қырғызстанның бас прокуратурасы таратқан мәліметте. Раушан Айткулова журналист әрі қоғам белсендісі, Фатихатты қордың төрайымы. Ол президентті жауапқа тарту туралы бұған дейін де әлеуметтік желілерде жазып, импичментке қол жинаған. Қазірге дейін оған 2,5 мың адам қол қойыпты. Қырғызстандағы жағдай бойынша 12 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырып, 150-ден астам адам қайтыс болған. Ал Қазақстандағы жағдай бұдан 5-6 есеге көп. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.